Ақылды көзілдіріктің сынғаны қызық болды. Google жобаны жабуды шешкен. Виртуалды алма купертиндықтар жаңа саланы меңгеруді көздейді. Қатерлі және қуатты Реджин Траяны туралы тағы бір ақпар. Бәріңе сәлем. Пронет бағдарламасының кезекті шығарылымы жаңа технологиялар әлеміне тереңірек үңілуге мүмкіндік береді. Хабарда болашағынан үміт күттірер жобаның жабылғаны туралы ақпардан бастаймыз. Толықтырылған шынайылық көзілдірігінің ғұмыры қысқа болды. Google корпорациясы қолға алған жоба құрдымға кетті деген пікір бар. Ендеше батыс елдеріндегі желде ескен ақпарға құлақ түрсек. Google Glass толықтырылған шынайылық көзілдірігі. Бастапқыда сәнді және жоғары технологиялы аксессуар ретінде таныстырылып сатылымға шығарылған еді. Әрине бағасы да сәйкесінше қымбат болды. Алайда соңғы кезде Google Glass-қа деген қызығушылық төмендеп, құрылғы туралы көптен бері ештеңе естілген жоқ еді. Енді ақылды көзілдірік сатумен айналысатын фирмалық салондар жабылғаны туралы белгілі болды. Google-дың өкілі Бекки Сэмпсон компания гаджеттерді интернет арқылы сатуға көшті дегенді айтады. Осы ақпардан кейін Google Glass-тың аты өшеді дейді пікір жазған қолданушылардың бірі. Ал осы жағдайда жақсылыққа балайтындар бұл кезекті PR қадам және нарыққа бейімделудің тың тәсілі дегенді айтады. Компьютер индустриясының бір алпауыты толықтырылған шынайылыққа қатысты жобаның келешегіне алаңдаса. Енді бірі виртуалды шынайылыққа ендірудің әдіс тәсілдерін ұсынуда. Әңгіме Apple аясында болғалы отыр. Және рекрутингті сайттардың бірінде компанияға инженер қажет деген ақпар шыққан. Осыдан алма корпорациясы виртуалды шынайылық күйіне енуді қалайтындар үшін күрес жүргізіп жатқанын аңғаруға болады. Әзірге бұл бос жұмыс орны туралы ақпар, ал Apple корпорациясы болашағын осылайша болжап, бағдарлау арқылы ғана жетістікке жеткені белгілі. Сонымен Apple-ге iOS пен OS X-ке арналған бағдарламалық қамту құрастырушы қажет. Қажетті маманның сипаттамасына келетін болсақ, мұнда инженер виртуалды шынайылық жүйесімен әрекеттесетін жоғары жылдамдықта қосымша жасап шығару тиіс делінген. Егер компания жанкүйерлерінің үміті ақталатын болса, біз болашақта iPhone-мен қатар тістелген алмасы бар виртуалды шынайылық көзілдірігін сатып алушылардың ұзаққа созылған кезегін көретін боламыз. Бұл елдің үрейін қашырған вирустардың бірі. Касперский зертханасының мамандары әуел сәуелден жер жаханды түрліктірген Реджин індеті туралы айтып берді. Траяның аталған түрі соңғы кезде белсенді бола түскен. Естеріңізге сала кетейік, Реджин деп аталатын вирусты кибер қауіпсіздік мамандары анықтаған еді. Болжам бойынша оның дүниеге келуіне батыс елдері мемлекеттік органдарының қатысы бар. Індеттің негізгі міндеті – үкіметтік ұйымдар, фирма мен жеке тұлғаға қатысты ақпар ұрлап, оны қашықтықтағы серверге жіберу. Енді міне тағы бір жаңа ақпар. Реджин сондай-ақ GSM желісіне де зақым келтіреді екен. Атап өту керек, осыған дейінгі бағдарламалық қамту індеттерінің бірде-бірінің осындай мүмкіндігі жоқ еді. Хакерлер GSM ұяшықтарды бақылау мақсатында тіркеу мәліметтеріне қол жеткізеді. Тіпті ұяшықтың қайсысында қоңырау өңделіп жатқаны туралы біліп, қоңырауды қажетінше бағыттай алады. Вирус өрген жүйе күрделі, сондықтан індетті анықтау оңайға түспейді. Екіншіден мәліметтер компьютерден компьютерге жіберіліп, бірін-бірі зақымдайды. Ал кейбір қылмыскердің серверімен тек сол 1000 компьютердің бірі ғана байланыста болады. Бүгінгі заманда үнемдеудің тәсілдері жоғары технологиялы болу керек. Ыстық суды ысырап қылмауды қалайтындар үшін арнайы гаджет шығарылған. Kickstarter краудфандинг сайтында көңіл аударарлық құрылғыға тапсырыс беруге болады. Осы арқылы үйдегілердің ішінен кім жуынғанда ыстық суды ысырап қылатындығын анықтауға болады. Empiro B1 бұл сұйық кристалды ақ қара түсті экраны бар қорапша. Құрылғыны су ағатын шүмекті тесіп орнату керек. Кейін бейнетіңіздің зейнетін көресіз. Ол біріншіден адамның жуыну уақытын есептеп береді. Және осы уақытта қанша су және қандай температурадағы су қолданылғанын айтады. Аспаптың шектен асқанда суды өшіретін мүмкіндігі жоқ, бірақ бұл туралы иесіне хабар бере алады. Ендеше үйдегілер арасында ең үнемшілді анықтау үшін жарыс ұйымдастыруды шешсеңіз, ағылшынның 50 фунт стерлингіне шығындануға тура келеді. Әзірге осы, сондай-ақ әрбір шығарылым 24KZ сайтына орналастырылатынын естеріңізге саламыз. Пронет бағдарламасын әлеуметтік желіде бірге тамашалап, онлайнда әрқашан бір болайық.